Барлығына салам достар, сендермен мен Духа. Достар, тақырыптан көріп тұрғандарындай бүгінгі видеода Black Russia проектінен осы бүгінгі видеода ютуберлікке жолдың уже 3 сезонының 5 сериясын түсіретін боламыз. 5 серия өте қызықты болды. Енді бүгінгі видеода бізде біз жинаған коллажа деген сияқты заттарды жасадық қой. Алдыңғы видеоларда солардың барлығын біз бүгінгі видеода сатамыз. Айтқанымдай, міне 17 шкура, в общем, животныға дегенде 400 мыңға міне Disney Freak деген бір балаға, сатып жібердік. Бір орыс бала екен. В общем, сатып алады екен осы кісі. Міне достар, 18 штукты қазір мен 390 мыңға сатқалы жатырмын. Жоқ, 15 штугын сатамын. Қазір сатасып кеттім уже бар ғой. Көптеген нәрсені сата беріп. 15 штугын сатып жібердім 390 мың рубльға қазақ балаға. Және де мында осколки тьмы дегенде Байбол Арабов деген жаңағы бала ма кім? Жоқ, мында Блуджидің баласына сатып жібердім. Міне достар, Пахан Злой деген балаға міне жаңа видео қос деді. Мен қостым, неге қосамды сұрап отырмын. Жоқ, маған уже 150 мың, 250 мың рубль беріп тастады. И рахмет, бүгінгі видеоны көріп отырсам, Пахан Злой енді уже 200 мың рубль берді. Енді от души менің қалтамда уже достар 1 миллион 922 мың бар. И жоқ, еба достар, қараңыздар, на машина маған беріп отыр. Ема. Жоқ, отметить жіберді, что-то непонятно. Жоқ, қайттан жіберді. Так, еба достар, көріп тұрғандарындай. Міне осы Елжан деген бала, Пахан Злой деген шынаты Елжан ғой, бұрында Алаш семьясында болған бала, маған көмектескен бала, в общем, осы бала. И спорт плюс бар дейді, донатный свет бар дейді, гидра бар, пневма бар, сондайлар бар дейді. Міне достар, Бек Блуджи деген балаға, мен қазір осы заттарды сатамын. Так, менде мынау бар. Так, 300 мың рубль қойды. Біз оны немеге сатып жеттік, уже ұмытып тұрмын. Жоқ, тоқта. Мен достар, крафтить етуді ұмытып кеттіппін ғой бәрінен бұрын. Менде инструкция бар, так, бәрі бар. Енді маған только крафтить ету керек. Не болып тұр, қатып тұр. Достар, қазір крафтить етеміз. Міне достар, көріп тұрғандарында міне кожа жасап шығардым. Енді менде қанша кожа өт? 6 шкура болды. И бір кожа жасап шығардым. 10 шкураны мен крафтить етуге тастадым да, енді алып келдім. Достар, тағы да пахат еттім де осы кожаны қайтадан Бек Блуджи деген балаға сатып жатырмын. Ол бала енді бұл жол 250 мың рубльға алып жатыр. Енді арзанырақ беремін деп шештім. Енді алдыңғысына қарағанда. Міне достар, мында осы ойынды ойнауға кірістік беттім. Неге десеңдер, бұл ойында 60 миллиондық машинаны түсіруге тырысып жүрмін. Бірақ бұл машина маған никак түсіп жатқан жоқ. Және де көбісінде бак болып жатыр. Если бак болып жататын болса, осылай мен сияқты жасап жүріңдер. Уже стреляйте по боссу дейді. Қазір осы өртке атамыз, босқа. Атамыз тезірек осылай, жасап, жұмыс жасап жүрмін. Енді 60 миллиондық машинаны түсіру керек маған. Себебін айтқанда, енді менде болып жоқ бөттім шыны керек. Енді бұйырса, достар, келесі бөлімдерде бұйырса бір 6 или 7 серияларда семья ашатын боламыз, достар. Енді дайындап тұрыңыздар. Бірақ менде уже қазіргі уақытта семьяны ашам деген ой жоқ. Бірақ енді алды уақытта менде достарым айтып жатыр, семья аш деп, подписчиктерім. Если ашатын болса, мен семья жақсы дамытамын деген сияқты нәрсе ғой. Дамытып, сосын қайтадан бұрынғы активімізді қайтарамыз. Біріншіден, екіншіден Владимирдің атасын шығарамыз ғой. Фамалардың ең главныйын көрсетеміз ғой. И осылай бізде уже ойынды бітіріп тастадық. Енді қазір көріп жүрек не болып жатыр, не береді екен. Так, тачка please деген барлық айтып отыр. Please тачка деп, дай тачку деген сияқты. Міне уже көрдім мен, багровый кристалл деген беріп отыр. Мында не беріп отыр? Так, бір адамға не беріп түсті? Достар, қараңыздар. Машина түсіп кетіпті жанымдағы адамға. Ма, достар, прям бар ғой. Өзімге түспейді ғой. Екінші рет уже түсіп жатыр дейді. Жоқ, маған түспейді, бәрін қойшы. Маған түспейді ғой, мақаныш, багровый кристаллы. Елжанның берген сыйлығын 1 миллион 500 мыңға сатып жіберді. Маған срочно ақша керек болып жатыр. Енді осы ақшаларды жинастырамын да фамаға жинап жатырмын, достар.
И міне достар, тағы екі кожаны сатып жатырмын 620 мың рубльға. Бұл енді нормальный деп ойлаймын, өз басым нормальный деп ойлаймын. Енді міне Леха деген балаға сатып жүрдім, Леха Невский деген. Короче, оны мен вип-чаттан көріп қалдым, кожа сатып аламын деген сияқты. Содан, короче, уже жоқ. Мынада мен мынаған сатайын десем, мен балигім болмай қалды ғой, мынау скамить етіп кетті ма? Жоқ достар, мынада места жоқ екен ғой. Осы обновлениеда енді бар ғой, шкура, кожа деген сұмдық дамып жатыр ше, крафт деген нәрсе, короче, атымен көбейіп кетті ғой. И міне достар, көріп тұрғандарындай, жаңағы балаға қайтадан 620 мың рубльға сатып жібердім. Достар, міне енді мен балигім қозғалды. Енді от души енді осыны сатып жібердік. Енді ақшаны ары қарай жинаймыз. Короче, достар, мен сіздерге айта кетейін, мында самғат мажорка деген балаға 14 штукты мен сатып жатырмын. Енді торговаться етіп жатырмыз касчаттан. 250 мыңнан, короче, мен одан сатып алайын деп жатырмын. Неге десеңдер, короче, бұл слишком немеге ғой, короче, достар, қайтсам болады. Лоу қалып жатырмын ғой, короче, почти лоу себебін айтқанда 14 штук қой бұл. Короче, достар, міне, короче, деп айта бердім ғой. Осы шкур, мен шкур қойып жүрдім ба, не болып кетті? 800, бәсе мен шкур қойып жүрдім, достар. Я айттым ғой, ұмытып кеттім. Короче, қазір қайтадан оған жіберетін боламын. 800 мың рубльға екі кожаны сатып жатырмын. Енді бұл дейтін классный неме ғой. Момент қой, достар. Неге десеңдер, бұл затты, короче, мен көп адамдар 800 мың рубльға сатып ала бермейді. Сондықтан, короче, мне сатып жібердім, и менің балигімда, достар, 5 миллион 570 мың рубль. Ал, достар, давайте